Жобаның ерекшелігі: қатысушыларға курс барысында барынша қолайлы жағдай жасауға тырысамыз. Курс 10 күннің аясында, 10 күндің аясында жүреді. Бұл курсқа 100-ден аса өтінім түскен болатын. Іріктеу арқылы біз 20 жас ананы таңдап алдық. 12 мамыр, Аналар күніне орай, осы қатысушылар өздерінің тіккен бұйымдардың арасынан байқауға түсетін болады. Жастар ресурстық орталығына көп көп рахмет. Солардың ұйымдастыруымен бүгінгі осындай курсқа келіп жатырмыз. Бала күніміздегі арманды қолға алайын деп. Бірінші күн жұмыссыз отырған жас аналарға осындай мүмкіндік беріп жатыр. Бүгін бірінші күнімізде пішу, лекал алуды үйреніп жатырмыз.